болады. Зорлық-зомбылыққа ұшыраған балалардың оқиғалары әрқашан ерекше таң қалдырады. Дегенмен Джиннимен болған оқиға зерттеушілердің көпшілігі оның өмірін бұрын және кейін деп екіге бөлді. Сонымен қатар, қыздың отбасымен жеке таныс болғандардың ғана емес, сонымен бірге бұл сұмдық оқиғаны білген мүлде бейтаныс адамдардың да рухында терең із қалдырады. Джинни Уайли 1957 жылы 18 сәуірде Калифорнияда Дороти Ирен Оглеспи мен Кларк Грей Уайлидің отбасында дүниеге келді. Қыз ерлі-зайыптылардың 4-ші баласы болды. Дегенмен отбасының барлық балалары аман қалмаған. Үлкен ағасы мен әпкесі Джинни сәби кезінде қайтыс болды. Кейінірек белгілі болғандай, Кларктың кенже қызы пневмонияның салдарынан қайтыс болды, ал ұлы асфиксиядан қайтыс болды. Алғашқы бірнеше айда Джиннидің өмірі кәдімгі балалық шақ